Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігі. Күн яқшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Басылаймыз шешеке шешекеге қарап, ярас қыланады деп аталған бізім радио беруімізді. Бәлі оласар сөйлі тыңлаңыз Бәтір Байысовтың борсыққа келген бәле деген хабарын. Қайқыда егінлердің оң ерінде борсық яшаған. Ол тұлыққа тобан сыпланғанда етіп, құрсағын тойдырып, көнге қызырғаны болмаса, басқа затпан кәрі етпеген. Язды көрсе қысты мұтып, құрсағы тойса өмірге болаяқты көріп яшаған еді. Көп заман оның яшауында түрініс болмаған. Аманда ойсыз борсықтың ұясына бір күннің бір күнінде экскаватордың ер сіңкілдетіп дауысы кірді. Борсық қорққаннан құлақларына қорған япырақты салып қарады. Күшлі экскаватор борсықтың інінен бір ярым шақырым қадер ерде өз құлығын баслады. Ол өзінің мойнын созып, шомақасыман тәп суды батырып алғанды етіп, құмлы тасты алып, арты-артынан келген автомашиналарға тиеп тұрды. Борсық иіліп, тиелген автомашиналардың артынан көзінің қылыынан қарап, «Таспан ұзы қалыс алмасыңыз, бос күресесіңіз бұлайдың тасын тауспеге» дейтаған еді. Оннан құрсағын күнге қызырып, экскаваторға. «Саға қайда менім інімге етпеге? Мұнда еткеші ұзын мойның қысқараяқ» дейтаған еді. Бір күн борсық күннің қиясында мұзғап кетіпті. Экскаватор өзінің икон шомақасыман борсықтың інімен автомашинадың кузовысына таслады. Басы көзі айланып, борсық адағаннан яман екен сасқан дегенге ұсап, не етегін білмедім. Биік автомашинадың үстінен ерге қараса басы айланады. Қарғымаға құрсағым ярылар деп қорқады. Та бір тентекке ұсап, басын әрібі шайқайды. Көзін ашса, та бір көкке ұшып бариятырғандай көредім. Қараңа, тұман, ойман, борсық күшті механизмлердің тасты қыршылдатып, уатып тұрғанын көрген заманда, апаты оның тағы да бекетті. Яшауымыздың соңы келгілді. Тасты мына кепте уатқан, мен оның аузына түсім бір түгімді қалияқты. Деген ойлар оның қаруын алып, 5-50 майын үрттілер. Шофер автомашинадағы борсықтың барлығын сезгендей болып, автомашинада икон төбешікке янастырды да, өзі су ішпеге кірді. Борсық ян-яғына тек аран қарады. «Не болса да болдым» деп, икон үйімшік тастың үстіне қарғыды. Ол оннан тасларма бірге тымалап ерге түсті. Борсыққа дүния айланғандай болып көрінді. Ерде ол дөрт бүкіленіп, қимылдамаға қорқып бір кесек заман ятты. Оннан басын тегарам бір көтеріп, ян-яна қаранып, қырға қарап еніді. Арып қайда бариағын білмей, олтырған заманда сөлеге дейін бос яшау, біреуге де керек беген яшау яшаған екен мен. Яшау мені ойланғандай туыл екен, қалай бек алдыға барады. Не көп түрленесілер болғанлар, алдын ұямға отлап ерген айваның тұяғы оқында бір тиген болса, басқа заттың тигені еғіді. Әселі көресің ме, экскаватордың күшін икон төбеді ермен тегіслейді. Ендігісі ұяды басқалардан салған еріне салмаға керек. Халықпан көрген ұлы той деп босына айтылмайды екен. Деген ойлар борсықты тағы да бек қинадылар. Құрсақтан құдыр кеткенде мұтып, ол сөйлеуге дейін босына яшаған яшауына ішінен үш майы кетіп қиналды. Бәлі елдасылар, сөйлесіз тыңладыңыз Бәтір Байысовтың борсыққа келген бәле деген хабарын. Я могу.
Сөйлі тыңлаңыз шегерткі ері деген ятлауды. Хош келдің шегерткім, сафа келдің шегерткім, бұйыр құлық айт сөзің, неге келдің шегерткім, суға түсіп өліпті, бір кесегін қалыпты, қалғанлары саудырап, талқанлыққа келіпті, қанатың ашаш көрейім, талқанлығың берейім, ел сала дегінді, сен сүйесін тегінді. Орағың жоқ, шалғың жоқ, сенегің жоқ, күрегің, қайтып едің шегірткім. Аласаң жоқ, атың жоқ, қайтып бастың шегірткім. Беженің жоқ, қабың жоқ, қайда құйдың шегірткім. Қанатың қос, мойның бос, сен туылсың бізге дос. Қанатыңда қатың бар, азап деген атың бар. Басың бақыр қазандай, көзің соқыр сазандай. Бармаққа шаншыр етің жоқ, ұялғандай бетің жоқ. Ернің бар тілің жоқ, сенің келмес елің жоқ, ауызың бар да тісің жоқ, әдем сүйерісің жоқ. Еліншігің қылаулы, сеннен халқым елаулы, шегерткі сені еретіп, ерау ақаң ерлайды. Дәуіттен құбылы айланып, тиді бізге қара яу. Төгөректі көрсетпес, көз қамаған қара отау, бұ бәледің келерін ешбір әдем білмедім. Келгеннен соң тарға, әдем күші етпеді, шобытлының қамыстай биік біткен тарымыз, он мерке шай алып, боршқа қалды ярымыз, күн қиялап барады, ей ұланлар әрекет, шегерткі бүгін келген жоқ, сарқытына берекет. Халқтың ауызлама поэзиясында айырым бір тематикалық күбі болып, яшау тұрмыс ерлары келедір. Олар халқтың бұрынғы күні күнлік яшауын сөретлейдір. Мәнесіне көре шегертке ері сосы көп ерларға йоқ. Онда Дәвид деген ауылдан құбыла айланы келетаған, яудың шегерткідің ел сайын әкелетаған азабы, егінші халқ оны қалай кешіретаған ақында айтылады. Оны ердің айтуы да белгілеп келеді. Әше сосы ерман оны түзушілер не затты айтпаға шалса декен. Деген сорауға, яуаптыз деген заманда оған, ерді іші халты қайды қиындықларда да бірлесуге ем яшауда татым болмаға шақыру ой салынған, деп яуапламаға болады.
Бәлеуласылар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз. Менің пайда ек саға, тұрма менің қасымда.